Теңгемания Next қаржылық ең сауатты бағдарламасы. Мен Тахир Султан. Амансыздар ма? Қамданған қапы қалмайды. Расында да қыстың қамын жаз ойласаң, көктемге аман шығасың. Мамандар жарты жылдық табысқа теңгелетін ақша қорын жинауға кеңес береді. Осы 6 ай аралығында кез келген тығырықтан шығу жолын табуға болады, дейді олар. Әрине, ақша қорын мемлекеттік деңгейде қалыптастыру да маңызды. Біздің елде мұндай қор бар. Қазақстанның ұлттық қоры туралы естіген боларсыздар. Ұлттық қордың ақша қоры бірнеше жылға жетеді деп бағалануда. Сонымен бүгінгі әңгіме Қазақстанның ұлттық қоры туралы болады. Процеске қосылды, қаржы білімі арқылы қаржы жетістігіне жетейік. Теңгемания Next. Бұл жастар квесті. Жүргізуші тапсырмасы бойынша екі команда сайысқа түседі. Әр қайсысында өз көлігімен бағыты бар. Тапсырма – дұрыс шешім қабылдап, ойын сейфінің қаржы кодын алу. Сейфті бірінші болып ашып, онда жатқан сыйды алған топ жеңіске жетеді. Сайыскерлер жарысты бастауға дайын екенін көріп отырмыз. Теңгемандарға жалынды сәлем. Сәлем! Таныса отырайық. Smart Money тобы. Жиналған тек дарындар, жүректе от жалын бар. Smart Money алға! Ақшастар тобы. Біз команда Ақшастар, Ақшастар, Манистар, стимулмен жарасқан. Назар аударыңыздар командаларға тапсырма. Ұлттық қор тақырыбын қарапайым әрі креативті ашып түсіндіру тапсырмасы беріледі. Миссияны орында мүмкін бе, жоқ па, оны бірге тамашалаймыз. Ендіше кеттік. Командалар көліктеріне отырды. Оларды белгіленген жерде бірінші көмек күтіп тұр. Құрметті теңгемандар, белгіленген орынға жеткенше ұлттық қордың функциясы және қандай мақсатпен құрылған туралы қолда бар ақпараттарды барынша жақсылап меңгеріңіздер. Квесттің өтетін орны туралы көмек сөз электронды девайстарыңызға жіберіледі. Үкіметтің ұлттық банкте шотында шығармалатын қаржылық активтер түріндегі, сондай-ақ материалдық емес активтерді қоспағанда өзге мүлік түріндегі мемлекет активтері ұлттық қоры болып табылады. Қарапайымша да, мысалы ауыл шаруашылығында қысқа қор жинаймыз ба? Сол секілді да бұл даш. Мысалы, Құдай сақтасында ма, елде соғыс бірдеме болып қалып жатса, сол қордан мысалы ақша алады. Бөлінеді. Бөлінеді. Ұлттық қордың атқаратын екі басты функциясы бар. Біріншісі, ұлттық бюджеттің тұрақтылығын қамтамасыз ету және бюджетті табиғи ресурстарға әлемдік бағаның өзгеруінен қорғау. Екінші және маңызды функциясы – жинақтау. Ұлттық қордың көмегімен мемлекеттік мұнай газ саласынан түсіп жатқан табысты өскелең ұрпақтың болашағы үшін жинақтап жатыр. Яғни, қара алтынның да таусылатын кезі болады. Сол кезде одан түсетін пайда сарқылады. Сондай күн туғанда ұлттық қор сол байлықтың жартысын болашақ ұрпаққа табыстайды. Егер ұлттық банктің қызметі не қаржы қызметінің тұтынушыларының құқығын қорғау жөнінде сұрақтарыңыз болса, ұялы телефоныңызға НБК онлайн қосымшасын жүктеп, кез келген сұрағыңызды қоя аласыз. НБК онлайн қосымшасын iOS және Android құрылғыларында пайдалануға болады. Квесттің бірінші кезеңі өзің білгенді өзгеге үйрет деген ұранмен өтіп жатыр. Командалар кез келген қатардағы қазақстандыққа ұлттық қордың не үшін құрылғаны жайында және оның атқаратын функциясы туралы айтып берулері керек. Егер олардың тыңдарманы жүргізушінің сұрақтарына дұрыс жауап берсе, командалар сейф кодының келесі санына ие болады. Құрметті теңгемандар, бар зияткерлік мүмкіндіктеріңізді пайдаланып, ұлттық қордың функциялары және оны құру себептері деген мәселенің негізгі қағидаларын анықтаңыздар. Сейф кодының алғашқы санын алу үшін кез келген қазақстандыққа тұсаукесер өткізіңіздер. Тезис ретіндегі көмек сөздерді электронды девайстарыңызға жібердім. Сіздерге сәттілік тілеймін. Естеріңізге сала кетейік. Егер тұсаукесерді тыңдаған адам жүргізушінің сұрақтарына дұрыс жауап беретін болса, команда сейф кодының сандарын алады. Достар, бізге хабарлама келді. Тезистер сияқты, тезистер дейді функциялары. Сақтау қорғау және қоржындары. Тұрақтандырушы және жинақтаушы. Тезистерді алдық, келген жерге кеп қалдық, уақыт жоғалтпайық. Кеттік. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, тағы да. Біз Теңгемания Next бағдарламасынан келіп отырған арнайы қонақтарымыз боламыз. Ақшастар командасы және Smart Money. Сізге қойғымыз келетін бір-екі сұрақтарымыз бар, рұқсат етсеңіз. Сәлеметсіз бе, тағы да. Менің есімім Мадина. Мен осы ұлттық банкта монетарлық операциялар департаментінде жұмыс істеймін.
Ұлттық қор басқармасының бастығының орынбасары боламын. Ұлттық қор дегеніміз не? Қор дегеніміз не? Ол біздің мемлекетіміздің активтері. Ұлт қазынасы деп айтсақ та болады. Ол 2000 жылы президентіміздің жарлығымен құрылған. Ұлттық қордың атқаратын қызметтері жайлы айтып берсеңіз. Ұлттық қор құрылған кезде ең басты мақсаты ол болашақ ұрпаққа жинақтау жасау болды, және республикалық бюджеттің әлемдегі нарықтардан тәуелділігін төмендету болды. Былайша екі функциясы бар, екі қызметі бар ұлттық қордың. Ол тұрақтандырушы және жинақтау. Ұлттық қор неден құралды? Ұлттық қордың активтері неден қалыптастырылады? Ол бюджетке түсірілім ретінде біздің табиғи ресурстардан, экспорттаудан келген табыстылықтардан қалыптастырылады. Сізге көп-көп рахмет. Біз өзімізге керек барлық ақпаратты алдық. Сізге рахмет. Біз ары қарай тапсырманы орында берсек. Сіздерге де рахмет. Ойында сәттілік тілеймін. Қазір бұлай деп шешейік. Екі қыз Асия және Венера, сендер бізге керекті адамды тауып әкеліңдер, ия. Біз оған дейін бұл жерде өзіміздің атқару керек жұмысты бастай береміз. Жарайды. Аха. Келістік. Сендер құрастырып бастаңдар, біз адам іздеп келейік. Біз Smart Money командасы, сізден қазір өтінішіміз, сізге біз көмектесіп жіберсеңіз. Бізде бүгінгі тақырып ұлттық қор болып табылады. Саламатсыздар ма? Теңге Money Next бағдарламасы. Бізде арнайы бір тақырып берілген. Бүгінгі тақырыпта біз сіздерге ұлттық қор жайлы мағлұмат береміз. Сәке Сұлтан, ассалам алейкум. Бұл Ақшастар командасы. Біз берілген тақырып бойынша презентация жасадық. Керекті адамды іздеп таптық. Қазір тұтқанын берсем, сұрақтан қоя берсеңіз болады. Қайырлы күн. Сізді мазалап отырған бағдарламаның жүргізушісі Тахир Сұлтан. Командалар тұсаукесер өткізді ме? Иә. Түсіндіріп берді. Бірінші сұрақ. Ұлттық қор деген не және функциялары қандай? Ұлттық қор деген ол мемлекетіміздің активтері. Ұлт қазынасы 2000 жылы Нұрсұлтан Әбішұлының жарлығы бойынша құрылған. Екі функциясы бар. Жинақтау, сосын тұрақтау. Ұлттық қор дегеніміз болашақ ұрпаққа жинақтау қоры. Екі функциясы бар: тұрақтандыру және жинақтау. Рахмет. Келесі сұрақ. Ұлттық қор қашан және не үшін құрылды? Так, ұлттық қор 2000 жылы құрылды. Президенттің жарлығымен құрылды. Ұлттық қор 2000 жылы құрылған, Назарбаевтың жарлығы бойынша. Мақсаты ұрпаққа ақша қалдыру, кризис кезінде 50 даму мемлекеттерінің ішінен шықпау үшін. Рахмет, сіз менің сұрақтарыма толықтай жауап бердіңіз. Топқа 20 деген санды айтыңыз. 20 деген санды айтыңыз. 20 санды. Рахмет, үлкен сау болыңыз. Әзірге екі команда да бірінші кезеңнен сәтті өтті. Менеджерден алған бар кеңестерін тиімді пайдалана алғанның нәтижесінде сейф коды қолға тиді. Факт. Бюджет түсімдерінің елеулі бөлігі табиғи ресурстардың экспортынан түскен түсімдер есебінен қалыптасатын және қолайсыз конъюнктурада шығыстарды қаржыландыруға арналған тұрақтандыру қорлары мен болашақ ұрпақ қорлары көптеген елдерде жұмыс істейді. Бұлардың қатарында Бразилия, Чили, Иран, Кувейт, Венесуэла, Сауд Аравиясы, Оман, Ресей, АҚШ, Аляска және де Норвегия сияқты елдер бар. Осылардың ішінде Бразилия кофеден, ал Чили мыс рудасын түскен табыстың негізінен жинақтау қорын құрған болса, қалғандары мұнай мен газ саласынан түсетін пайданың есебінде тұрақтандыру қорларының негізін қалаған болатын. Қазақстан осы елдердің тәжірибесін зерттеп қарап, қорта келіп, норвегиялық модель үлгісінің негізінде 2000 жылы өзінің ұлттық қорын құрған болатын. Біздің бағдарлама қаржы мәселелерінен қорықпауды, керісінше оның мән-жайын түсінуді және дұрыс таңдау жасауға үйретеді. Эфирде Теңге Money Next. Бейне тұсаукесер. Бұл квесттің екінші кезеңі. Командалардың тапқырлығы мен шапшаңдығы сынға түседі. Ойынға қатысушылар берілген тақырып бойынша бейне нұсқау сүреді. Командалардың бейнелері тақырыптың қамтылуына және ақпараттың толықтығына қарай бағаланады. Сапалы әрі ерекше бейне жауап жіберген топ код санын алады. Айта кетейін, командаларға ұлттық қор тақырыбын қарапайым әрі креативті етіп түсіндіру тапсырмасы берілген болатын. Бұл тапсырманың бірінші кезеңін сайыскерлер шама-шарқынша орындап шықты. Енді ерекше шешім қабылдаудың сәті келді. Құрметті тең командалар, мұқият болыңыздар.
соңғы тапсырма. Ұлттық қорды толықтыру көздері деген тақырыпқа бейне тұсаукесер жасаңыздар. Бейне барынша ақпаратты әрі қол жетінді болу тиіс. Тұсаукесерге арналған тезистерді келесі межелі орындағы ребустан таба аласыздар. Іске сәт. Тезистары келіпті. Ол жастырылған сөздер мұнай, жекешелендіру, ауыл шаруашылығы және инвестиция, яғни ақша құю немесе аудару. Осы арада қолдана отырып, қазір уақыт жоғалтпай, тапсырманы орындай берейік. Кеттік. Әсия, сен жассыз, біз ақпарат беріп отырмыз. Қазақстанның ұлттық қоры жалпы 2000 жылы Қазақстан Республикасының президентінің жарлығы бойынша құрылған. Оның атқаратын жұмысы, яғни болашақ ұрпаққа жинақтау қоры болып есептеледі және бюджеттегі жинақтау қоры болып есептеледі. Жұмыс атқару барысында қазіргі таңда Қазақстанның ұлттық қорындағы бюджет 63 миллиард теңгені құрайды. Оның ұлттық қорының атқару қызметтері екіге бөлінеді. Біріншісі жинақтаушы, екіншісі тұрақты. Жинақтаушы бойынша бюджетке түсірілім және табиғи ресурстардың экспортынан алынған келген кірістерге ақша жиналады. Екіншісі тұрақты. Тұрақтыда бізде қазіргі таңда кепілденілген трансферлер сақталған. Одан кейін басқа да бюджетке келіп түсетін қор қайдан келеді? Ол яғни ауыл шаруашылығы кіреді оған, шикізат, мұнай, жекешелендіру және инвестиция. Яғни кез келген бір өнім орнына пайда кендеріне біз ақша салып, содан табылған өнімнен бюджетке ақша толтырып, қаражат қорын көбейте аламыз. Ұлттық қор екіге бөлінеді. Ол жинақтау және тұрақтау. Жинақтау ол болашаққа ұрпағымызға қалдырып кететін мұрағат десек болады. Ал тұрақтау ол 50 мемлекет қатарынан шығып қалмауымыз үшін жиналатын қор. Ұлттық қорды толықтандыратындар ол мұнай, жаңағы бізде мұнайдан түсетін ақша ол ұлттық қорға кіреді және жекешелендіру, жеке ақшалардың бәрі сол мұнай ұлттық қорға кіреді. Ауыл шаруашылығы ол ақша, одан түскен ақша және инвестициядан ақшалар барлығы ұлттық қорға кіреді. Хабарлама келді, достар. 08! 08 саны келді. Құрметті қатысушылар, Тенгеманиан Эксквесті өз мәресіне жетті. Сіздердің қолдарыңызда қажеттің бәрі бар. Сейфке барып, код санын теріп көріңіздер. Сейфті бірінші болып ашқан топ мынандай алтын теңгеге ие болады. Асығыңыздар. Бүгінгі ойынның жеңімпазы кім болар екен? Екі командада да сейф коды толық бар. Тек сейфке бірінші жету ғана қалды. Тенгемания Next бағдарламасының осы маусымында тұрақты 3 команда қатысуда. Әр ойында 2 команда бақ сынайды. Сонымен ақшастар командасы жеңіске жетіп, алтын теңгеге ие болды. 3 алтын теңге жинаған топ оның орнына 1 алтын құймасын алады. Тенгеманиан Экс ойының маусымында осындай көп алтын құймаға қол жеткізген команда Тенгеман чемпион атанып кубыққа ие болады. Сондай-ақ Қазақстан ұлттық банкінің жеңімпаздарға арнайы дайындаған сыйлығы бар. Жүрегіңізден ерекше орын алған топқа онлайн түрде дауыс беріңіз. Маусым соңында сіздердің дауыстарыңыз есептелетін болады. Қорытындысын жіберіп алмаңыздар. Сонымен біз бүгін Қазақстанның ұлттық қоры жайында мағлұмат алдық. Қазақстанның ұлттық қоры норвегиялық үлгі бойынша жұмыс істейді. Ұлттық қор 2000 жылы Қазақстан президентінің жарлығымен құрылды. Ұлттық қордың басты мақсаты Қазақстан экономикасын тұрақтандыру және мұнай саласынан түскен пайданың бір бөлігін болашақ ұрпақтың мұқтажын қамтамасыз ету үшін жинақтау. Бұл Тенгеманиан Экс ең сауатты қаржылық бағдарламасы. Ойын барысымен экранда көрсетілген әлеуметтік желі сілтемесіне кіріп, таныса аласыздар. Тағы бір мәлімет. Қазақстанда ең жоғары сынамды алтын құймалар сатылады. Әлем таныған тұрақтылық үлгісі енді әрбір қазақстандық үшін инвестиция, сыйлық және болашақтың кепілі ретінде қол жетінді. Қазақстан теңге сарайының алтын құймаларын екінші деңгейдегі банктерден сатып аласыздар. Ұмытпаңыздар, қаржы туралы білім мен сауатты салым болашаққа нық сенімді болуға көмектеседі. Бар болайық! Бай болайық!